17 жыл қорапта жатқан сүйек. Патшалық Ресейге түгелдей отарланған, кейін кеңес үкіметінің құрамына кірген Қазақтың батыс өңірінде уақыт өте келе Махамбеттің жерленген жері ұмытылады. Тек 1958 жылы Орал облысына шығармашылық іссапармен барған Тайыр Жароков пен Қажым Жұмалиев Орал өңірі газеті арқылы Махамбеттің қабірін білетін жан бар ма деп ел ішіне сұрау салдырады. Сонда қабірді білетін Тайпақ ауданының тұрғыны Құрақ Бектұрғанов деген азамат шығады. Оның үшінші атасы Бектұрған Исатай мен Махамбеттің қарулы көтерілісіне қатысқан достар екен. Ол баласы Тәшенге, Тәшен өз ұлы Дінмұхамедке Махамбеттің бейтін көрсетіп кетіпті. Ал Дінмұхамед ақсақал баласы Құраққа: «Махамбеттей адамдар еш уақытта ұмытылмайды, ұмытылуға тиісті де емес. Күндердің күні оның жерлеген жерін іздейтін адамдар табылар. Сондықтан балам, мен Махамбеттің басына тобылғы тігіп кеткелі тұрмын» деп Дінмұхамед ақсақал өз қолындағы және Құрақтың қолындағы қамшылардың сабын қайысынан ажыратып, тобылғысын Махамбет зиратының бас жағы мен аяқ жағына көмеді. Баласына тобылғының шірімейтінін ескертеді. Осыны Жұмалиев пен Жароковқа әңгімелеп берген Құрақ ақсақал қара ойдағы ескі қабірлер арасынан Махамбеттің бейітін тауып, басындағы 1951 жылы көмілген қамшының тобылғы саптарын тауып көрсетеді. Солай Махамбеттің қабірі 1958 жылы ғана табылады. Ең сорақысы 1966 жылы Ноэль Шаяхметов атты антрополог бет бейнесін жасау мақсатымен Махамбеттің қабірін қазуға барады. Бұл туралы жанында бірге болған дәрігер Хабижан Абисатов «Аңыз адам» журналына берген сұхбатында былай әңгімелейді. 1966 жылы 9 шілдеде Махамбет бейітінің басына келдік. Ноэль Шаяхметовтың басшылығымен қазу жұмыстары басталып кетті. 20-30 сантиметр тереңдегенде лақаттың орта шенінде күрек бір қатты нәрсеге тиді. Ноэль қолындағы құралымен күрек деген нәрсені топырақтан босата бастады. Ол адамның бас сүйегі болып шықты. Қарағыз сүйегінің үстінде бір мойын омыртқа мен екінші мойын омыртқаның жартысы жатты. Бас сүйектен 4 терең жарақат көрдік. Ноэльдің қатыңғы қабағы ашыла бастады. Денеден бөлек жатқан бас сүйектегі жарақаттарға және тістерінің санына қарағанда бұл біріншіден айуандықпен мерт болған адамның басы. Екіншіден бұл бас денесінен шабылып алып, кейін жерленген. Үшіншіден жасы шамамен 40 пен 50 арасындағы адамның басы. Осыған қарап, бұл Махамбеттің бас сүйегі деп айтуымызға болады деді. Тағы да екі күрек биіктігіндей топырақ алғаннан кейін киіз үй сықырлауының жарықшақтарына тап болдық. Сықырлау астындағы лақаттың орта шенінен адамның қол сүйектерін сәл төменірек жамбас, ұршық, бел омыртқаларын таптық. Сонымен не керек, Ноэль Шаяхметов Махамбет сүйегін Алматыға алып кетіп, 1967 жылы оның скульптуралық мүсінін жасайды. Ал ғалым Мәскеуге көшерінде Махамбеттің сүйегі салынған қорапты Алматыда тұратын апасының үйінің жертөлесінде қалдырып кетіпті. Сұрауы болмай, сүйек 17 жыл бойы қағаз жәшікте жертөледе жатқан. Тек 1983 жылы ғана Атырау жұртшылығы Махамбеттің сүйегін алдырып, бұрынғы орнына қайта жерлейді. Ел үшін жанын қиған асыл азамат тірі кезінде ғана емес, өлгеннен кейін де тыныштық көрмеді. Басынан бір айырылған дене жамбасы деген қара топырақтан екі айырылып айдаладағы жер төледе қорапта жатты. Қандай өкінішті. Тек түрмеде ғана емес, өзін өмір бойы қапаста жүрген адам ретінде сезінген, содан құтылудың жолында қазақ тарихында басын берген жалғыз ақынның өмір тарихы осындай. Жазушы Бейқайыр Аманшиннің тілімен айтсақ, Махамбет халық көңілінің тұнығындағы ең асылын, еркіндікті, теңдікті, жақсы тұрмысты аңсаған арманын, ата жауына деген қанығатқан өші мен кегін, азаматтың атқа бергі адалдығы мен арыстандай ерлігін көкке көтере мадақтады. Махамбет жырларын оқыған адам тез тұтанып, терең тебіреніп, Исатай сарбаздардың сапында айқасқа кіргендей, жеңіс қуанышын, жеңіліс күйігін бірге кешкендей сезінеді. Ақынның құдіретті сөзінің күні бүгінге дейін сыры кеткен жоқ, сыны түскен жоқ.
ақын аңсаған тәуелсіздікке жеткен бүгінгі ұрпақ әлгінгі дейін Махамбет жырларын оқып бойына қуат алады, жігерін жаныйды. Бостандықтың жолында қандай қиыншылық көрсе де тәуелсіздік Махамбеттің орындалған арманы. Ал Махамбет осы тәуелсіз Қазақстанда шындық үшін, ар үшін, тіл үшін күресіп жүрген Мұхтар Шаханов секілді ақындардың рухани ұстазы. Нағыз ақын әр кезеңде өзін қағып үлестен, ұлттық рухы мүдде шыңы шындық үшін күрескен. Шындық кәусар ақындыққа болу керек асыл ән шындықты айтып ер Махамбет айырылған басынан. Ақындар аз сын сағатта сөзден ісі зорайған, десек тағы Абай қашан жол іздепті оңайтын. Ел ұлт жайлы сырларымен жыры биік тұрғанымен іс үшін мен Махамбетті биік қоям Абайдан. Бұл адамдық ұстанымым қалыптасқан талайдан. Кім таныса Махамбетті шындығынан танысын. Халқын мұңға қалдырғанмен, сатқынға бас алдырғанмен, еңкейтпестен сақтай білді ол ұлтының өр намысын. Жұрт сондықтан пір тұтады Махамбеттей арысын. Күрес әлі жүріп жатыр шындық үшін, ар үшін. Марфуға Шапиян, оқыған Қуат Ахметжанов.